сәлеметсіңдер ме балалар ары қарай жалғастырамыз жаңа математикалық сауаттылықтың алтыншы нұсқасын талдауды оның екінші бөлімі он бірінші есептен басталады иәтак бұл он бірінші есеп былай дейді данияр липтке кіруге үлгермей қалды да баспалдақпен жаяу көтеріле бастады дейді егер ол үшінші қабатқа екі минут көтерілсе онда тоғызыншы қабатқа неше минутқақа көтеріледі үшінші қабат дегенде то есть ол екі екі қабатқа көтеріледі иә сонда ол екі қабаты екі қабатқа екі минут то есть ол әрбір бір қабатқа сонда бір минут болатын болып отыр ғой иә бір қабатқа көтерілу үшін ол бір минут уақыт арнайды деген сөз иә неге үшінші қабат дегенде екі қабат деп ойлайсыңдар балалар үшінші қабатқа шық деген сөз ол екінші бір мен екінші қабатты бітті лестницасы теперь үшінші қабаттың еденін басып тұр деген сөз ғой ол еще не означает что үшінші қабатты бірақ көтерілді деген үшінші қабат әлі көтерілген жоқ үшінші қабаттың еденін ғана басып тұр Енді қарайық, 9-қабатқа десе, 9-қабат дегенде ол 8 қабатқа көтерілу керек, е? Сонда 8 қабатқа әр қабатқа 1 минуттан босы, 8 қабатқа 8 минут уақыт кетеді ғой. 8 қабатқа 8 минут уақыт кетеді, иә? Бұл бізде 11-ісеп 8 минут уақыт кетеді. он екінші есептак он екі деп қоямыз мына жерге он екінші есеп он екінші есепте бітеді бақтағы 33 үш жеміс ағашы түзу бойымен бір бірінен 6 метр арақашықтықта орналасқан екі шетке жеміс ағаштарының арақашықтығын тап дейді мысалы бүйтіп қарап көрейік мысалы е үш жеміс ағашы орналасты дейік біреу екеу үшеу жеміс ағашы н үшке тең болғанда олардың арақашықтығы нешеу болады мысалы мынау а болса мынау а болатын болса онда арақашықтығы одардың жаңағы n минус бір көбейтілген а ғой то есть ол үштен бірді алсаң екі екі а болады иә сонда біз формуласын уже қорытып шығардық иә арақашықтығы десе ол n минус бір көбейтілген жаңағы біреуінің арақашықтығы 6 метр я? а деген ен дегеніміз бізде отыз үш отыз үштен бірді азайтасың оны алтымен көбейтесің да сонда отыз екі отыз екіні көбейтеміз алтыға екі алтың он екі үш алтың он сегіз он тоғыз метр болады деген солардың арақашықтығы иә с болады жүз метр де келесісеп. Ал бізде 13-шісеп қолады, 13. Біті шеңбір бойында бір неше бала тұр дейді. Ол шеңбердің бойында бірнеше бала тұр иәо жа... ерман нұржанның оң жағынан санағанда бесінші ал сол жағынан санағанда тоғызыншы бала дейді Ол санау керек сонды иә сонда шеңбер бойында неше бала тұр деген мысалы шеңбер да шеңбер тұр Ә, мына жерде ерман деген бала тұр Е, е дей ақ ерман деген бала тұр ерман нұржанның оң жағына қарағанда дейді нұржан деген бала мына жерде тұрды мысалы нұржан деген бала нұржан ә, ерманның ерман дейді ерман нұржанның оң жағы дегеніміз мынау ғой мысалы оң жағынан санағанда бесінші бесінші вот бірінші екінші үшінші төртінші бесінші міне бірінші бала екі үш төрт бесінші бала ал егер сол жағынан санағанда дейді сол жағынан саналса десе былай қарай сол жағынан санағанда тоғызыншы тоғызыншы былай істеуге болады тең үшке иә бірінші екінші үшінші төртінші ә, бесінші алтыншы да жетінші сегізінші тоғызыншы бала болып тұр міне бірінші бала екі 4, 5, 6, алты жеті сегіз тоғызыншы бала мына жағынан санағаны бесінші бала сонда шеңбер бойында неше бала тұрғанын қараймыз міне бірінші мында 4, мында 4, сегіз мында 10, он екі и он төрт бала тұрды сонда барлығы он төрт бала тұрды. так он төртінші есепон төртінші кестеде берілген теңсіздіктердегі айнымалының қабылдайтын бүтін мәндеріне сәйкес бастапқы сөзді түрлендір дейді вот осында иә так мысалы мына жерде қарайық міне бір бір мен төрттің арасында қандай сандар бар бір мен төрттің арасында е, екі деген сан бар сосын үш деген сан бар иә сонда мына әріпті сабыр деген сөздегі екі мен үшті алып тастасақ мысалы екі мен үшті алып тастасақ сыр деген сөз шығып тұр иә так енді екі мен бестің арасында қандай сан бар үш деген сан бар төрт деген сан бар да үшті алып тастаймыз төртті асып алып тастаймыз сонда алма деген сан шығады иә енді мына жерде қандай сандар бар үш деген сан бар иә екі үш төрт болды жалғыз үш деген сан бар мынадан сиқыр деген сөзден үшінші әріп қын алып тастасақ сиыр деген сөз шығады иә сир сонда жауабы сиыр болады екен д болады екен иә теперь он бесінші да как 15 15-15 кесе кес келедекен, я? 15-ші сеп. Былай дейді. Ирланда 200 тенге, ал 4-тензісінде 100 тенгеден бар. Бесеуінің ақшасы бірдей болу үшін Ирлан әнілеріне қанча тенгеден беру керек. Но олардың бәрліғының жаңағы қолдарында 200 және қосылған 100 теңге. тенге үш жүз теңге бар болып тұр ғой бар жоғы үш жүз теңге бар барлығы үш жүз теңге бар иә ерланда екі жүз теңге ал төртінісінде жүз теңгеден бар деп тұр ғой төртінісіндеөр жүз теңгеден десе төрт інісінің арқасында жүз теңгеден дегенде төрт жүз теңге ғой значит ол неше болады алты жүз болады иә алты жүз болады бірақ ол жаңағы әділ бөлінбеген иә ағасы екі жүз теңгеден басқадар жүз теңгеден алып отыр ғой енді бесеуінің ақшасы бірдей болу керек то есть мына алты жүз теңгені жаңағы тен тең беске бөлу керек сонда жүз жиырма теңге болады ғой да жүз жиырма теңге болады бірдей бөлу үшін дейді ерлан інілеріне қанша теңгеден беру керек жүз жиырма болу үшін әрқайсысында жүз теңгеден болды ғой теперь ол енді әрқайсысына жүз жиырма азайтылған жүз немесе 20 теңгеден беру керек да с болады так теперь 16 алтыншы есеп да Бұл бізді 16-ші сеп. Бетеді. 1, 5, 7, 9, 2 саны қатарының x-тің қандай мәнінде модасы 5-ке тен болатын тап дейді. Ол сандар тізбегіндегі мода деген сөз не деген сөз дегенде ол осы сандардың ішіндегі ең көп қайталанатын санды айтыды. Мысалында қарабасының бәрліғі бірден біреу, бестен бір біреу, жеттен біреу, тоғыздан біреу боптыр, енді ә, модасы беске тең болу үшін тағы да бір бес болу керек сонда ең көп қайдаланып тұр ғой бес бұнда екі рет қайталанады сонда иә беске тең то есть икстің орнында бес деген сан болса икстің орнына бес деген сан болса онда ол тізбек былай болады иә бір бес жеті тоғыз және бес деген Қараймыз, міне бес бір рет қайталанып тұр мында екі рет қайталанып тұр екінші значит ең көп қайталанатыны осы мода болады сонда x бес деген мода болып тұр модасы беске тең значит икстің орнында бес деген сан тұру керек екен иә вот бұл 17 ші есеп бізде да 17-ші есеп болады Бітеді уақыт 17.30 да сағаттың сағаттың тілмен минуттық тілдің арасындағы бұрыш қанша болады дейді сағаттық тілмен ә, минуттық тілдің арасында мысалы мынау жерде сағат тұрса бүйткен да? сағат қай түседі он екіге бөлінеді ғой тең бүйтіп иә әрқайсысы арасы үштен бөлінеді да былай бүйтіп мына жер үштен бөлінеді бүйтіп мына жерде бүйтіп үшке бөлінеді әрқайсысы вот міне да мынау мысалы он деген сағат бір екі үш төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір қайтадан он немесе ноль екеу қабаттасып келеді ғой нөл сағат сонда бізде айтады он жеті отыз дейді он жеті дегеніміз бес деген сөз иә он жеті дегеніміз бес мынау бес отыз бес сағат 30 минут деген сөз бес сағат ол сағаттық тілі мына алты мен ортасында болу керек иә міне сағаттық тілі былай болу керек ал отыз минут дегеніміз ол минуттық тілі былай болу керек қой минуттық тіл отыз минут дегенде дәл алтыға сәйкес келіп тұру керек иә сонда міна екеуінің арасындағы бұрыш арасындағы бұрыш ол бес пен алтыдың арасындағы бұрыштың бұрыш бес пен алтының арасындағы бұрыштың жартысына тең болады иә мына жердегі бұрыш екеуінің арасындағы бұрыш мысалы альфа деген бұрыш десек осы альфа деген бұрышты біз табуымыз керек қой Сонда 5-тің арасындағы бұрыш дегенде, жалпы сағаттың тілін сағаттың бүйітіп бір толық айналып шыққанда, ол 360 градус болады, соймыз ба? Бі? Енді 360 градус мына жерде неше бөлікке бөлініп тұр? 12 бөлікке бөлініп тұр, иә. 12 бөлікке бөлініп тұр. Сонда бұл екі санның арасындағы бұрыш бізде неше о? 30 градус болады, иә. 30 градус болады екі санның арасында ал альфа деген бұрыш енді мынау сағаттық тілі сол бес пен алтының дәл арасында ғой значит ол отыздың жартысында тұр деген сөз ол он бес градус болады иә ал мына минуттық стрелка ол ровно алтыда тұрады өйткені ол жарты жаңағы отыз минут дегенді көрсетіп тұр ғой мынау сағаттық тілі оның дәл ортасында тұру керек бес пен алтының ортасында сонда бес пен алты деген санның арасындағы бұрыш отыз болса оның дәл ортасы деген ол он бес градус қой сонда он градус деген жауап болады иә он жеті он бес градусболды так келесісі бұл бізде 18 сегізінші есеп та бүтеді суреттегі белгіленген нүктелер арқылы пайда болатын кесінділердің санын тап дейді мысалы кесінділердің саны мысалы міне бір жерде мынау бір деген нүкте мысалы бітіп қарайық иә бір деген нүкте болсын мынау екі деген нүкте болсын мынау үш деген нүкте болсын мынау төрт деген нүкте мынау бес деген нүкте мынау 6 деген нүкте болсын иә вот бір деген нүкте арқылы былай қарай міне бір деген нүкте арқылы неше кесінді пайда болып тұр бір мен бес деген кесінді бір мен төрт деген кесінді екеу сосын кейін төрт пен бес деген кесінді үшеу болып тұр ғой сонда әр қабырғасынан үш кесінді болады екен осындай да енді міне біреу мысалы медиан, ама бірдеме әйтеуір біру иә бұлардың да әрқайсысынан нешеу болады үшеу болады иә вот мынаны байқайық жаңағы міне мына жерде міне біреу төртпен пен алты деген қабырғада ода үшеу болмайды онда біреу ғана болады иә балар бұл жерде біреу ғана болады біреу міне төрт пен бес деген қабырғада жа үш кесінді пайда болып тұр иә бес пен алты дегенде үш кесінді пайда болып тұр енді төрт пен алты дегенде бар жоғы бір кесінді бар ғойд қосамыз теперь бір мен алты дегенде тағы да үш кесінді бар да төрт пен екіде тағы да үш кесінді, да? кесінді бар сонда барлығы неше болады үш 4 он екі он үш болатын болып тұр ғой сонда иә он так түсінікті ғой иә мысалы әрбір қабырғадағы міне мысалы бір мен төрт дегенде мында бір кесінді да мысалы мен сызып отырайын бір кесінді одан кейін былай қарай екі кесінді биткен одан кейін осы екеуінің общий кесінді қылып біреу жазуға боладымн үш кесінді сонда мынада үш кесінді бар мынада үшеу кесінді мынада үшеу но мынада тек қана біреу ғана да мына төрт пен алты сонда мынау жетеу болып тұр ма енді мынаның әрқайсысында бір мен алтыда үшеу төрт пен екіде үшеу алтау болып тұр жетіге алтыны қоссаң он үш болып тұр ғой иә так теперь он тоғыз тоғызыншы есеп былай дейді шеңберге төрт сәулелі абсолют симметриялы жұлдыз іштей сызылған жұлдыз сызылған иә егер игрек бұрышы жүз отыз градус болатын болса икс бұрышы неге тең дейді вот мысалы мынаны біреуін былай қарай бүйтіп қосып көрейік да бүйтіп бүйтіп қосып көрсек мынау жиырма бес градус болады да и мынау жиырма бес градус болады өйткені мынау жүз отыз градус қой міне мынау бұрыштың ішкі бұрыштарын қосын жүз сексен десе мына бұрыш жаңағы жиырма бес градустан енді осылардың барлығын бүйтіп қосып шығайық бүйтіп мысалы былай қосайық онда былай қосайық да бүйтіп сонда сыртындағы біздің қосқанымыз ол 4 бұрыш шығады иә төрт бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы үш жүз алпыс градус болады енді қарап көрейік міне біреу 25 дегеннен нешеу бар мында екеу бар міне жерде екеу бар да міне жерде екеу бар и міне жерде екеу бар да то есть ол жиырма бестен нешеу бар екі төрт сегіз бар иә азайтамыз 25-тен сегіз сегіз бұрыш бар жиырма бестен сегіз бұрышты азайтсақ енді тек икстер қалды ғой сонда иә икстен төрт икс бар иә то есть оны төртке бөлеміз сонда икс деген бұрыш шығады түсінікті ме сонда иә так сонда үш жүз алпыс жиырма бесті сегізбен көбейтсек неше болады сегіз 5 қырық екі сегіз он алты болады да бөлеміз төртке сонда жүз алпыс жүз алпысты төртке бөлсе қырық градус болады екен ғой иә қырық градус болады с болады жауабы қайдан келгені түсінікті ғой иә мынау жиырма градус екенін дәлелдедік ін иә мынау жүз отыз мынау жаңа тең бүрдіш бұрыш табанда бұрыштар тең болады жиырма бес жиырма егер осы жаңағы төрт бұрыштың бұрыштарын бүйтіп біріне қоссақ төрт бұрыш шығады төрт бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы жүз алпыс градус болады иә енді мына x дегеніміз не міне мына бұрыштан мысалы міне мына бұрыштан мына бұрыш деген мысалы мына бұрыштан азайтасың елуді азайтып тұрсың ғой міне жиырма бес мұнда жиырма бес сонда x шығады де немесе бұндайдан сегіз бар жаңағы сонда үш жүз алпыс жиырма бес сегізбен көбейтіп содан кейін енді ондай икс бұрыш деген төртеу ғой мында бір мында бір мында бір да сонда үш жүз алпыстан жиырма бес көбейтсең сегізді азайтсаң осы икстердің қосындысы шығады оны төртке бөлсең бір бұрышы икстің бір бұрышын мәні шығады деген сөз бұл бізде он тоғызыншы есеп болып тұр иә он тоғызыншы есеп теперь жиырмасыншы есеп жиырма бесінші есеп шығарамыз қазіртак мынау жиырмасыншы жерге дейді жиырма лентамен бекітілген батпырауық ауада қалықтап тұр лента жер бетімен 30 градус бұрыш жасса онда қанша метр биіктікте қалықтап тұр дейді жерге жиырма ә, лентамен бекітілген батпырауық дейді иәмына жерде есептің мәтінінде қателік бар иә балалар батпырауық деген нәрсе л қандай нәрсе еде о білесіңдер ғой батпырауық дегеніміз вроде мынаға ұқсаған иә бүйтіп бүткен мысалы бүткен бірдеме ғой батпырауық деген вот осыны жаңағы бекітіп қояды бірдеме деп иә бүйтіп вот мына мына мысалы жерде бекітуд тұр иә вот осыны айтып тұр ғой батпырауық деген сонда мына жердегі мына бұрыш отыз градус деген сөз отыз градус бізге осы батпырау қанша биіктікте тұр сол ашты табу керек былай қарай ашты табу керек иә ал мына жерде жерге жиырма лентамен бекітілген емес ол жиырма лента емес бар жалғыз лента ғой сол лентаның ұзындығы жиырма метр деген сөз ғой мына қателік жазылған болып отыр ғой мына отыз градус сонда енді қарап көрсеңдер иә балалар мына жерде жаңағы баттырауықтың биіктігі ғой мынау аш деп отырған бізде бүйтіп айтады отыз градусқа қарсы жатқан катет мынау жаңағы аш гипотенузаның жартысына тең деп сонда аш тең болады жиырманы екіге бөлесің он метр болады дег то есть ол жерден он метр биіктікте деген сөз иә вот осы екен иә осымен бұл нұсқаны талдауымыз аяқталды назарларыңа рахмет балдар сау болыңдар